Қандастарға заң бойынша 8 өңірге көшіп келуге болады. Алайда облыс әкімдері атажұртқа қайтқандарға тұсау салып отырған көрінеді. Министерліктен бір жылға сұратқан квоталары жетпей қалып, Қазақстанға қайтқандар мемлекеттен тиесілі көмекті уақытылы ала алмай, көбінде сандалып қалады. 15 жылдан бері қандастардың күйін күйттеп жүрген Ауыт Мұхибек, келгендер тұрар жерін өздері таңдауы керек дейді. Айтуынша, үкімет олы көшке кедергі келтіріп отыр. Толарақ Гүлнәс Сайлауғыз айтып береді. Орысшаланған өңірді қазақшалауға сәлде болса пайдам тиеме деп 2022 жылы елге келген Нұржан Күнзақовтың балалары керісінше өзге тілде сайрап кеткен. Алғаш жер аударғанда жағдайы жасалып, мемлекет тарапынан ұсынылған көмектің бәрін алған, тіпті екі қолға бір күректе табыла кетіпті. Атажұртымызға келдік, қазақша сөйлейміз. Мен ана жақта наоборот, мен Өзбекстанда қызым қазақша сөйлейтін едім. Қазақша балабақшаларға барады, қазақша мектепке барады. Тек ел болып, жұрт болып, бәріміз көбейсек, мүмкін жақсы болып кетеді шығамыз деген үміттеміз. Өзге елде жүрген қандастарын елге қайтарудағы үкіметтің жоспары да осы еді. Содан болар ана тілінде анық сөйлейтіндерді Ақмола, Абай, Қостанай, Павлодар, Шығыс және солтүстік Қазақстан облыстарына көшуге ғана рұқсат берген. Бұлардың қатарында Атырау мен Батыс Қазақстанда бар, бірақ бұл өңірдің әкімдіктері мүлдем квота сұратпайды екен. Қоғам қайраткері Ауыт Мұхибек елге ораламын дегендерге өңір бойынша шектеу қою дұрыс емес дейді. Айтуынша, бұл ата заңдағы құқықты шектеу және шеттегі Қазақта атажұрттан жер туу. 23 жылдың 18 сәуірінде сол норма бекітілді, содан бері көшіп келе жатқан қандастарымыз өгейдің күнін кешіп жатыр. Мысалы, президентіміз айтып жатады, қандас мәртебесін беруді жеңілдеттік, азаматтық беру тәртібін жеңілдеттік, барлық жағдай жасалған дейді ғой. Олай емес, бұлар алдап отыр президенттің өзін. Мен қолдаймын, үкімет айқындаған өңірлерге бару керек, ол жерде еңбек күші тапшы, халық саны аз ғой. Мен 200% қолдаймын. А бірақ оларды мынандай сталиндік репрессияға саятын заңмен мәжбүрлеп апармау керек. Отандастар қорының маманы аталған өңірлердің өзі дұрыс жағдай жасай алмай отыр дейді. Өйткені квота алу қиындап кеткен. Бұл әкімдіктің олқылығы. Мысалға, биыл Ақмола облысына 285 квота бөлінген. Бұл өткен жылдан бері кезекке тұрғандар арасында үлестіріліп, биыл келгендер қағылып қалған. Яғни әкімдік министрлікке қайта сұраным жібереді, ал ол қанағаттандырыла ма, жоқ па, белгісіз дейді Гүлмира Нұрбаева. Ол неге байбалам салады деп ойласаңыз, қандас мәртебесі квота алуға алу үшін қандас мәртебесін алады ғой. Қандас мәртебесінің мерзімі бірақ жыл. Яғни сіз көшіп келдіңіз, қандас мәртебесін алдыңыз. Алайда квота таусылып қалған, құжатыңызды қабылдамайды. Енді қашан квота бөлінеді деп күтіп жүрген кезде сіздің қандас мәртебесіңіздің мерзімі өтіп кетеді. Мерзімі өтіп кеткеннен кейін сізге квота берілмейді. Ол сондай заңмен бекітілген тәртіп. Егемендік алғаннан бері ата жұртқа 1 миллион 130 мыңға жуық қандасымыз қайтқан. Әдетте Өзбекстаннан көптеп келетін, биыл Қытайдан қайтқандар басым. Мемлекет туған жерге оралғандардың әрқайсына 70 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде бір рет көмек береді. Одан кейін үй жалдап, коммуналдық қызмет төлеуге де қол ұшын созады. Ал жаңа шыққан тәртіп бойынша ұялам дегендердің алғашқы жарнасына 4 миллион теңгеде үлестіріледі. Жерсінбегендер кері кетем десе, осының бәрін мемлекетке қайтарып беруге міндеттелген. Гүлнәс Сайлауғызы, Марат Бейісов, Атамекен Бизнес.